Қала сыртындағы саяжай тұрғындардың саны жыл сайын артып келеді. Облыс бойынша жазғы үйлердің саны 100-ге жуықтаған. Тек Зеренді бағытындағы саяжайлардың өзінде 200-ден астам түтін бар. Алайда жаз басталғалы бұл учаскелердегі әлеуметтік мәселелер халықтың берекесін қашырады. Ирина Стежарның жобаймен бірге саяжайда тұрып жатқанына биыл 4 жыл. Таза ауада демалумен қатар бау-бақшасын баптау зейнеткерлер үшін көңіліне медеу. Алайда қала сыртындағы бейқам өмір кешіп жатқан азаматтарда әлеуметтік жағдайлардың жасалмай жатқанына қынжылтады. Лучше надо автобус. Автобустарға қатысты мәселе өткір тұр, әсіресе жазда. Саяжай маусымын басталғанда автобус мүлдем жүрмейді деуге де болады. Бұрын автобустар кешкі 11-ге дейін жүретін, биыл 8-ден кейін мүлдем жүрмейді. Соның кесірінен бау-бақшасында суаруға уақытылы жете алмай жүр. Жағдайды тез арада шешу мүмкін емес, алайда қолдан келер барлық шараны жасауға тырысып бағамыз, дейді қалалық автобус паркінің ведомство өкілдері. Қазір де санатындағы көлік жүргізушілердің жетіспеушілігі негізгі мәселелердің бірі ғана. Дело в том, что очень часто... Жиі жарық болмайды. Қандай себептен өшіретіндер де белгісіз. Диспетчерлік бөлімге хабарласақ, бізде бәрі де жұмыс істеп тұр. Ол сіздердің саяжайшілік мәселелеріңіз дейді. Қаладан келетін электр желісін ажыратып тастайды. Бірақ оны мойындамайды да. Аптасына бірнеше рет өшіреді. Ал суару маусымы басылғандай не болатынын елестетіп көріңіз. Егер олар электр қуатын өшірсе, саяжай тұрғындарына суды қалай береміз? Удачников проблем очень много. Саяжай тұрғындарында мәселе көп. Олар негізгісі Қазақстанда саяжайлар учаскелеріне қатысты заңның болмауы. Басқа елдерде оны шешетін заң бар. Жалпы заң жобасы дайындалып мәжіліске жіберілген еді. Оның президент кеңсесінде жатқанына 3 жыл болды. Бірақ мемлекет меншігіндегі саяжай массивтерінің заңсыз иеленген тұрғындар да бар. Олар өз аумағынан тыс жерді қоршап алған. Бұл жандағы көршілеріне кедергі келтіреді. Соның кесірінен жаяу жүргіншілер жүретін жол салуға мүмкіндік жоқ. Сондықтан саяжайға келушілер жолдың жиегімен жүруге мәжбүр. Құзырлы орган мұндай заң бұзушылықтар Көкшетау қаласының әкімдігі тарапынан бақылануы тиіс екенін атап өтті. Местным исполнительным органам. Жергілікті атқарушы органдар жер қатынастары тұлғасында саяжай учаскелерінің жерлеріне мониторинг, түгендеу жұмыстарын жүргізуге тиіс. Мониторинг жүргізгеннен кейін тексеру актісі, заң бұзушылық дәрежесі анықталады. Осы шаралардан кейін бақылау жұмысына кірісе аламыз. Мұны жергілікті атқарушы орган жүзеге асырады. Көкшетау маңындағы Зеренді, Красноярск және Еленовка тас жолының аумағында 21 мың саяжай учаскесі орналасқан. Статистикаға сәйкес 10 мыңнан астамы ғана пайдаланып отыр. Қалған 11 мың жер телімі қараусыз қалған. Бұл бау-бақша қызметінің дамуына кедергі келтіретін мәселе. Анар Ахмажан, Айгерім Бегенова, Медет Қайыркенов, Көкше, ақпарат.